Сәлем достар, бүгін біз сіздермен лагман дайындаймыз. Бұған дейін біздің арнамызда болған. Ал бүгінгі лагманымыз біздің сәл жетілгендеу. Яғни тәжірибеден кейінгі бір жылда бұрын біз жасағанбыз лагманды. Бүгін тағы да сіздерге лагман ұсынамыз. Бізге май, сұйық май керек. 80, 100, 150 грамм шамасында, яғни ол сіздің қалауыңыз. Майымызды қызып тұрған қазанымызға құямыз. Майдан бөлек бізге пияз, шалқан, сәбіз, азғана қызанақ, міндетті емес, сарымсақ және болгар бұрышы керек. Қызыл түс болса жақсы. 2 ас қасық томат пастасы және бізде мына жерде жылқының қара еті мен қойдың омыртқасы бар. Сүйек. Яғни бұл біздің басында жақсы жеңілетін тамақ. Және біз 3 кесе ұнға 2 жұмыртқаны араластырып, тұзды салқын суға қамырын елеп аламыз. Сонымен біздің майымыз қатты қызып кетті. Қазір біз пиязымызды салып қуырамыз. Барлығын қатты отта қуырамыз. Қалауымызды дәмдеуге қоссақ болады. Пиязымыз біраз қойған қалған кезде біз бірден 2 ас қасық томатымызды, томат пастасын қосамыз. Томат пастасын қайнатпай, осы қуырған кезде түсі жақсы болғандықтан ғана біз осылай жасаймыз. Егер алдын ала қоспасаңыз, артынан томат пастасының өзін аз ғана майға қуырып бетіне қоссаңыз, ол да жақсы әдіс. Және бізде қуырып жатыр. 1 минут, 2 минут көлемінде қуырамыз, біраз суы тартылғанша. Және оның бетіне біз суы жақсылап құралған етімізді саламыз. Бұл қойдың омыртқасының еттерінің талапқа алғандықтан еті аз, сондықтан жылқы етін араластырдық. Тамаққа жылқы етін қосқан кезде аз мөлшерінің өзі жақсы дәм береді, қойдың етіне қарағанда. Сондықтан араластырып пайдаланғанның бір несі осындай. Осылай етін ашып қойып 10 минут көлемінде қуырамыз. Арасында жиі араластырып тұрамыз. Асты жабыспамау үшін және барлық жері бірдей қойылу үшін өте қажет. Және бізде қазір етіміз қуырылып жатқан кезде онға 2 жұмыртқа, 1 бақал суға жарты қасықтан көп тұз араластырып аламыз. Салқын суға кішкене қасықпен араластырып тұзды ерітеміз. Мінекей тұзы біраз еріген сияқты. Қамырымызды суды құйып, еттің қамыры сияқты қамыр елеп аламыз. Мінекей достар, біздің қамырымыз дайын болды. Бетін жауып 10 минуттай осы бөлме температурасында қалдырамыз. Және осы аралықта біз бұдағы етіміздің астында тартып жатыр. Жақсылап араластырып береміз. Біз етімізді жақсылап араластырамыз. Астына жарып жатыр. Еттің өзінің сөлі тартылды. Оның бетіне біз
200-300 грамм көлемінде салқын су құямыз. Және оны бір қайнатып тұзын саламыз. Бізге қазір бір шай қасық тұз жеткілікті. Және оны ары қарай көре жатамыз. Қаншалықты тұз қосатынымызды ет піскен кезде. Суымыз дем арасында қайнап қалса керек. Салқын су құятын себебіміз ыстық су құятын болсақ, егер ыстық су біздің етімізді қатырып жібереді, бұқылдап піспей қалады. Және ет бүлкілдеп қайнай бастады. Қақпағын жауып, осы мезгілде біз бетіне бұрыш теуіп жіберсек болады, қосатын дәмдеуіштерді сеуіп жіберсек болады. Ал бізде өзі арнайы дайындалған аджика бар, соны қоссақ та болады, бұрыш қоссақ та болады. Дәл қазір біз қоспаймыз оны, себебі әркім өз қалауынша ыдыстарына қосқанын жөн көріп тұрмыз. Қайнады, отты ақырындатамыз. 4-ке қойдық, бізде ең максималды 9. Және осылай 20 минут бойы бұқтырамыз. Неге достар, біздің қамырымыз осындай болып еге қанды, жұмсақтау қамыр болды. Сондықтан біз бұны өзімізге қажетті бөліктерге бөліп, тоңазытқышқа салып қоймақшымыз 15 минутқа. Сонда қазір біздің лағманымызды созуға, аппаратымызға өте ыңғайлы болады. Ал егер қолмен созсаңыз, осыны соза беруге болады. Осы күйінде осылай бірнеше бөліктерге бөліп аламын мен. Және барлығын осылай әдісімен салмақшымын. Себебі қаттылау қамыр біздің аппаратымызда жақсы өтеді. 10 минутқа салсақ жеткілікті сияқты. Достар, енді біз таламызға аз ғана май құйдық. Оның үстіне біз мұндағы шалқанымызды салып қуыра береміз. Ешқандай су құймай, бетін ашық күйінде. Майымызды қатты қыздырып алғанымыз дұрыс болушы еді. Десек те қатты отта осылай қуыра береміз. Одан әрі қатты араластыра тұрып қуыра береміз. Біз күйіп бара жатыр десек болады. Ұзақ араластырмай қойғандықтан оның үстіне біз сәбізден жанарымызды салып жібереміз. Жиі араластырып тұру маңызды. Араластырып, бұны да әділен қуырамыз. Отты ақырындатпаймыз. Міндеттерге қатты отты болмаса бұлар кетеді. Мысалы минуттерінде жиі араластыру арқылы қуыра береміз. Енді біз бұның бетіне болгар бұрышын салып, бір-екі минут қана қуырамыз да, бір минут тұрсақ, сол бетіне ары қарай дәмін жасаймыз. Араластыруды тоқтатпай, және отымызды өшіріп қоямыз. Оттың табынан алып тастауымыз керек, себебі бұл езіліп кетеді.
бетін жаппаймыз. Және біз мұндағы етіміздің тұзын көреміз. Су азайып бетіне аз ғана су құямыз. Енді біз етіміз қайнап жатқан кезде бетіне сарымсағымызды езбей ұсақтап турап саламыз және отты өшіреміз. Оттың табында қалдырсақ та болады, оттан табынан алып қойсақ та болады. Енді біз бағанағы жайған қамырларымыздың барлығын осындай ұзыншалап оқтаудың көмегімен жайып алдық та, мындай дайын біздің өткізетін қамыр лағман кескіш аппаратымыз бар. Содан біз өткізіп аламыз ұзыншалап. Өте жеңіл жолы лағман созудың. Қамырыңыз қатты болса өте жақсы өтеді, бір-біріне ешқандай жабыспай. Бұлардың тісінің жіңішке жуандығын өзіңіз реттеп отырсаңыз болады. Осылай қазір қайнап тұрған суға салып аламыз. 1-2 минут көлемінде піскенінше, яғни осылай жалғастыра береміз. Мінекей достар, біз қайнап жатқан тұзды суға дайын болған қамырларымызды ақырындап салып пісіріп аламыз. Негізі шыққандай салып тұрғанымыз жөн. Аппараттан тартылған күйінше бізге кішкене бір 2-3 минут көлемінде тұрып қалды. Соның өзінде жабысып қалуы мүмкін. Жақсы ажырап түсу үшін көп суда аз қамырда пісіреміз. Бір қайнатып алып ала береміз. Қазір қайнап кеткенше бетін жабамыз. Мінекей бір қайнады. Арасын көрейік. Бірден ыдысымызға, тәрелкемізге сала берсек болады. Себебі жұмыртқасы көп болғандықтан бұл жабысайын деп жабыспауы мүмкін. Жабыспайды десек те біз салып алып, суын соқтырып, солай істегеніміз әлдеқайда дұрыс. Ешқандай да жабыспайтынына көзіміз жетеді. Алдын ала сүзгішімізді дайындап қоймай бізге қиындық туғызып жатыр. Немесе аз ғана істейтін болсаңыз, бір салған қамыр күшті болатындай болса, бірден суыңызды төгіп жіберсеңіз болады. Қоя тұрамыз. Бұл жағдайда салқын суға салып жіберіп жатыр. Және біз қамырымызды, келесі қамырларымызды да осы ретпен пісіріп аламыз. Десек те біздің қамырымыздың барлығы пісіп болды. Және біз етіміздің бетіне қуырылған көкөністерімізді араластырып жібереміз. Егер ертерек араластыратын болсақ, көкөністеріміз езіліп кетуі мүмкін. Барлық қамырды пісіріп алғаннан кейін барып дайын болып салынатын уақытқа
араластырамыз. Енді тамағымызды салып аламыз. Тамағымыздың бетіне тұздармен араластырып. Бетіне ас көктермен араластырсаңыз, көктер сепсеңіз болады. Осындай тамағымыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Мінекей достар, біздің тамағымыз дайын. Бетіне ас көк теуіп жібереміз. Астарыңыз дәмді болсын.